Баяғыда Мөңкі би айтқан екен: ақыр заман жақындаған кезде адамдар жусанның басына тал қылып мінеді деген екен. Енді ойлаңыздар, жусан деген өзі ары кетсе 50-60 ақ сантиметр, ал соның үстіне тал қылып мінетін адамдар қанша сантиметр болуы мүмкін, ойлаңыздаршы. Біз соның қамын ойлап, мінекей, айдаладан үйлер салып жатырмыз. Олар үшін мынаның өзі үлкен сарай болайын деп тұр ғой. Жай қалжыңдаймын, қалжың өтпеген шығар. Не ғой, жақында кино түсірілім басталады. Сол үшін мына жерде декорация салынып жатыр. Мына жерде үлкен ауылдың кішігірім макеті болады. Мына ортада жол.